Қараш, ну не білем. Міне. Мына жақта жол жоқ па, не? Реке, мына жақта жол жоқ. Бағана мына жақта не, короче, мына жақтан келдім былай. Былай, мына жақта мына жақта сумен жүзіп келген соң, таза емес сумен, су жоқ. Мына кішкентай ана асфальт, прикинь, аңғарыңдаршы, сынбайды. Бағым шаш кеткен ғой. Ұялмай тұрсың. Жапсау. Жапасың. Короче, достар, мына жақта кока-кола бар. Короче, мен бір гопник алуға келдім. Бұл ауыл қандай ауыл десеңдер, қараңдар. Гопник ауыл, гопник. Осындай ауыл. Осындай ауылда өмір сүресіңдер. Осындай ауылда өмір сүреміз. Давайте. Бұл үй іші осындай ма, білмеймін. Біреу хабарлама жазды. Гопник алуға бар. Тоқта, біреу күтіп отыр. Міне гопник. Гопниктер, міне, міне гопниктер. Міне гопник. Гоп. Балалармен қараңыз. Мен бір удармен істейтін не бағасынан тиетін болсаңдар, полицейский бита бар. Бір удар. Міне. Бір удар. Міне, тек мынау істеген дейді. Осы қана істеген. Бұл мердің үйі. Үйге. Так, әзірше осындай осы істейді әйтеуір. Мен хабарландым. Осы үйге барып, біреу күтіп отыр сені дейді. Мен бұл үйді білемін, өйткені компоттан көргенмін бұл үйлерді. Жаңбыр жауып кеткен сізге. Тук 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 тук. Тук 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 тук. Дауысқа кірді. Так, ойбой, жерлер мыналар. Ойбой, oh my God. Мерт, достар, мерт өзі де гопник екен. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Егер сен кімсің, мен вообще танымадым сені. Танымадым сені, айтсай, кімсің сен? Мен, ойбай, анау жақтан келе жатқам. Осын маған бір хабарлама түсті, осы ауылға бар дейді. Мен келдім, осы ауылда біреу күтіп отыр дейді. Осын келдім дағыны. Келдім дағыны. Бір мейірман біреу күтіп отыр дейді. Сол ауылды, осы ауылды саған беремін деді ма, бір бәле деді ғой. А, иә, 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 сен мамуқа ма? Иә, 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 білем, білем, болды, болды. Түсіндім, түсіндім. Иә, менің атым Мамуға, не болды? Иә, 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 болды. Осы ауылды саған бердім, давай, мен кеттім. Ей, ақша. Менде ақша жоқ, өйткені біз көп еміз, кетармыз. Болды, ей, осы ауыл саған қалсын, ал мен өзім кеттім, басқа жаққа кеттім мен. Ей, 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 итерме, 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 жынды, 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 ей. Жынды екен ғой таза, ей. Жынды. Қашебай гопниктар, е. Не өлшем, не өлшем дерсіңдер ғой. Соны киіп жүр. Бүгін соны киіп бардың ба? Не істесем болады, не істесем болады? Ойбай, Иә. ана жақта тағы бір гопник тұр. Бүгін Е, ба. сәл жылы болды ғой, нормально болды ғой. На кока чекші. Кока-кола, пепси керек возможно. Ойбай, не тұрып қалмын. Шалбар? Жай сөйлеші. Урод қой ол шалбар. Жай. Өткенде спортик алған едім ғой, қара. Дұрыс қой. Сосын, достар, болсын, осындай болады. Мен Кимеймін деп жатсың ғой. Киіктай нормальный нәрсе. Короче, осындай. Уа!